Армысыздар көрермен қауым, эфирде Зинхар бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта әдебиеттанушы ғалым, алаштанушы Айгүл Серікқызы Сыпақова. Айгүл апай, қош келдіңіз. Сұхбатқа келіскеніңізге, уақыт бөлгеніңізге көп-көп рахмет. Мына бір сіз сұхбатыңызда бала кезіңізде, мектепте саяси репрессияның салқының көрген адамдардан білім алдық дейсіз Қарағандыда. Әңгімемізді осыдан бастасақ. Иә, мен Қарағанды облысында тудым, Жаңарқада. Бірақ мектепті бітірген жерім Ағадыр. Ағадырға мен 9 сыныпта көшіп келдім. Әкем партия қызметкері болды. Жиі-жиі көшетінбіз. Ең соңғы мектеп бітірген жерім Ағадыр. Сонда бізде орыс мектебінде орыс тілінен химия, физика, математика осы пәннен бәрінен беретін басқа ұлттың мұғалімдері болды. Басқа ұлттық мектептерде қазақтар көбірек болатын. Бұл жерге келгенде сол таң қалдырғаны жаңағы мұғалімдер басқа мектептердегі сияқты емес, балаларға жекімейді. Өте жоғары мәдениетті және балаларға мысалы 6-7 класстың сыныпта балаларына сіз деп сөйлейді. Үлкен бір мәдениет. Екіншіден өз арада ақырын сөйлеседі бір-бірімен, отырып тұрғандарда ерекше бір артынан салыстырамыз ғой. Бір зиялық бар да, оқушыға деген құрмет және ауыл баласына деген осы білсінші деп. Сен мысалы түсінбесең бір сабақ соңынан қалмай, соны түсіндіріп береді ғой. Ол түсіндіргенше жаңағы мұғалім сен түсінбегенді көріп, енді ықыласты бала өзі үйренеді, ықылассыз өзінен өзі одан қаша жөнеледі. Сондай мұғалімдердің балаларға, оқушыларға деген ерекше бір ықыласы болатын да. Артынан кейін білдік, бұл мұғалімдер бәрі сол репрессия ұшыраған. Ағадырдың қасында Ортау, Қызылтау, Просторный дейді, Жаңарқа, Қарағандыға дейін жаңағы Қарағанды лагерінің отделениелері болған ғой. Орны күні бүгін бар болатын. Бір этажды жаңағы сары кірпішпен салынған, қолдан иленген кірпішпен, терезелері кішкентай, жастыққа бетіп, жастықпен жауып қоятындай қорқынышты ғимараттардан шыққан. Ұрпақтары көбісі сол жерде қалып қойып, мүмкін жаңағы заочный білім алып Қарағандыдағы институттан мұғалімдікке қалып қойған ғой көбісі. Біз бір көшеде тұрдық жаңағы мұғалімдердің көбісімен. Көшедегі қазақтардың үйінен бұл кісілердің үйлері ерекше болады. Кішкентай бір мынандай бір этаж дейм ғой, кішкентай ауылдың соның сыртын жылына 3-4 түрі сылап қояды. Есіктердің алдында неше түрі гүл өсіп тұрады. Және бір заборды 4-5 түрге краска сол кезде тауып алып ерінбей, қазақтар бір түске бояса, олар 3-4 түрге бояп есіктердің алдында әдемі салтанат болып тұрады да, ұқыпты болады. 90 жылдары бұлар көшіп кеткенде еврей, неміс ұлты орыстар көбірек қалып қойды. Сонда жаңа көшеміз өзгеріп шыға келді. Өгей қазақтар тұратын болдық. Ондай әдемі сырланған жаңағы заборлармен үйді азайтып алдық одан бері. Ал жаңағы мұғалімдердің бір ерекшелігі фамилиялар бар, еврей ұлтының фамилиялары екен, кейін біліп жатырмыз. Мысалы орыс тілінен берген мұғалім Чумаченко Екатерина Петровна деген, ол кісі кішкене жаңағы бір сол көрген зардабы шығар. Балаларға деген бір кішкене ыза болатын да бойында, және оны білдіріп алатын. Мысалы мен мектепте оқып жүргенде 10-шы сынып екеуі болды, соны екеуіне де айтатын, қазақтың балалары ұлы орыс тілін үйрене алмайды, ұлы орыс тілінде сөйлеу үшін тек орыс ұлтының өкілі болып тұру керек деп сөйтіп бізге жаңағы өзінің талаптарын жоғарылату үшін осы деп пікір айтатын. Соған біз намыстанып, көп балалар орыс тілі мен әдебиетін жек көріп кетті жаңағы ұстаз сөйтіп айтқан. Көбісі мен керісінше неге болмайды деп өзім сол орыс тілі мен әдебиетін сол кісі қанағаттанатындай дәрежеде білуім керек деп. Мысалы 10-шы сыныпта мен жазған шығармамды ол кісі ата аналар жиналысында оқып беріп бізге аттестат бергенде әкеме шешем айтқан, мен мына жерде 20 жыл істеймін мұғалім болып, бірінші рет қазақтың баласы мен риза болатын дәрежеде шығарма жазып бүгінгі заманға сай мына баланы филология факультетіне беріңіздерші деп айтқанда әкешеміз таңқалды. Ол ешкімді менсінбейтін жаңағы орыс тілі мұғалім еді, өзін өте жоғары ұстайды. Себебі ол жатқа Пушкин, Толстой жатқа біледі да, өз деңгейінде жаңағы сондай шәкірт көрмеген болу керек. Содан болу керек мен филология факультетіне түсіп кеттім жаңағы Екатерина Петровнаға дәлелдеу үшін, ол кісінің батасын алғандықтан. Бірақ көп мұғалімдермен жаңа өзінің мұғалімдері бұл кісіні жек көретін, себебі өзінен басқа ешкім білмейді деп санайтын сондай мұғалім болды. Бір шер көкіректеу, бір олар қазақ жерінде көрді ғана көрсешектің бәрін. Жаңағы лагерді көрсеңіз енді ол қорқыныш. Сол жерде Бейімбет Майлин әйелі Қайнежамал апамыз болған,
сол кезде мысалы біздің ақсақалдар айтады, ортауда ол кісі қой бақысты қойған ғой, бес баласымен, кішкентай баласы ғой емшектегі. Ол кісі енді қазақша алып жәрек қой бақсын, қазақтың елдің ішінде емес үйде тұрғызған ол кісі бала шағасымен. Бір күні қыста арқаның бораны ғой, бағып отырған 200 қой ағып адасып қалған ғой қойдан. Қайтып келгенде жаңа партия қызметкерлері, сен халық жауының әйелісің, сен әдейі жоғалттың мемлекеттік коммунистік қойды деп, ол кісіні енді Қарағандыға жібереміз, этаппен балаларын қалады деп сондай қасіретті айтқанда, бүкіл ауылдың адамдар, Жаңаарқа, Просторын, жаңағы Ортау, Сәкен Сейфуллин туған жер, бүкіл ел болып қорасындағы ірі қала малын, қойын бәрін әкеп, жаңағы 200 малды толтырған қорына. Сонда ол кісіні қайтадан алып кеп балаларымен қалдырып, сол қыстан аман есен шығып, және бір аптадан кейін жаңағы қой табылған ғой, ығып ана бір адыр сол таудың арасында жатып қалған ғой, табылды ол қойлар. Сөйтіп ел болып жаңағы біздің Бейімбет Майлин үйдегі апамызды аман есен алып қалған. Бұл туралы жазылған кейінірек Карлагтың тарихы деп. Сіздің өскен жеріңіз шынында да бір совет түрмелері өте көп шоғырланған жер ғой. Енді сіз мына ескіліктің адамдарын, құймақұлақ ақсақалдарды тыңдадыңыз, көрдіңіз, солардың қасында өстіңіз. Мына арқаның жеріне бір кездер ағылшындар да келді. Осы туралы сіз не айтасыз? Енді біздің жаңағы мен мектеп бітірген жер Ағадыр дейді, осы Қарағандыға барған жерде Ағадырдан 90 шақырым жер, 81 деме. Өспен деген жер бар. Сол жерде ағылшының атақты миллионері Риддер ашқан завод тұр. Күрім ойын орны бар жана, пойызбен өткенде көреміз. Сол заводта Сәкен Сейфуллин 12-13 жасынан бастап қызмет істеген ғой. Ортау деген жақын, сол жерге атты әкесі апарып, атпен жұмысқа қалдырған, сол жерде жұмыс істеп Сәкен Сейфуллин бұл туралы жазғаны бар. Және ол кезде Сәкен Сейфуллин бастаған сол кездегі замандастар жазады, Риддер завод ашқан кезде елге береке келген ғой. Олар міндетті түрде жаңағы сол жерде тұрған адамдарға тамақпен қамтамасыз етуді. Жұмысшыларын ол неге Сәкен сол жерге жұмысқа жіберді? Ана киім кешек тамақпен қамтамасыз ету. Ол жұмыскері міндетті түрде енді аш болмау керек. Оның маңайындағы үйіне барғанда оған үйіне әкешесіне беретін ана бір нелер болады екен, паёгы. Соған дейін қамтамасыз еткен көрген қазақ әрине Риддерді көпсі жұмыс істеді. Және Сәкен Сейфуллиннің тұңғыш жұмыс деген жері сол Риддер заводы. Өспенде қазір пойызбен өткеніз орны бар әлі. Қазақтар мен ағылшындардың қарым қатынасы бір жақсы болған дейсіз ғой. Енді өзіңіз қараңыз, одан кейінгі біздің оған дейінгі отарлау кезінде Ресейдің ешбір заводы салынған жоқ бұл жерде. Тек совет үкіметі кезінде салды, оның өзі бар орталық Москвада. А бұл қазақ жерінде қазақтарға жұмыс берді ғой. Және айтушы ақсақалдардың жаңағы бір апта жұмыс істеп үйіне кетеді ғой ауылдың баласы. Сонда оған үйіне баратын тамағын салып береді екен да. Көрдіңіз ба? Кейде бар, кейде жоқ. Ана қазақтың қара баласы қанағат еткен ғой, және дәрігерлік көмек болған. Сонда бір кісілік, енді капиталистік дейміз ғой қазіргі заманда, сонда бір ерекшелік болған. Сонда қарасаң Сәкен Сейфуллин деген ол өзі ауқатты отбасыдан жігіт, соның өзі Риддерді жұмыс істеуді бастаған, үйрену үшін бұл не болып жатыр біздің қоғамда деп, және соны үлкен ықыласпен жазған бұл туралы. Сіз енді ана бір сұхбатыңызда айтасыз, біздің үйде телевизор болды ауылда ең бірінші деп. Әкеңіз қызметте болды, ел басқару ісіне араласты ауылдарда. Жалпы осы бір ауылда жоқшылықты дегенді де, тоқшылық дегенді де көрдіңіз ел ішінде болғаннан кейін. Жалпы осы екі нәрсе адамға не үйретеді деп ойлайсыз? Біздің мен әкем Семейде оқыды, сосын Қарқаралыда оқыды. Екі жерде ана алаштың тарихының жері екен де мысалы. Сосын қолдан келгенше мынандай бір партияда істеді, бірақ финансовый жағында істеді, финансын басқарды, райисполком председателі болды 25 жасында, қазіргі Бұқар жауданында. Бірақ содан құдалағаны Ағыбай Батыр ұрпағы деп құдаланған ғой. Бір түнде бүгін сіз кетпесеңіз бала шағыңызбен ертең ұсталасыз дегенде, түнде ана Бұқар жау Қазботағара деген жерден мына Ағадырдан әрі таяқ машина дейді кек деген жерге дейін ат шанамен емшектегі жаңағы ағам туған 53 жылы сонымен қашқан ғой бір түнде. Сөйтіп құдаланып жүріп, бір әкем жаңағы жақсы қызмет бер болғандықтан жаңағы жұмыстарда жүрді партияның жұмысында. Ауылда Сәкен Сейфуллин деген ауылды ол жерде Киров және тағы да бір совхоздың аты болған. Сол екі совхоздың басын құрап 1964 жылы Сәкен Сейфуллин ақталған кезде осы жаққа Қонаевқа келіп елдің хатын жазып, мына жерде Сәкен туған Иманақ деген тау тұр,
Сәкен атын береш деп, сосын Қонаев қабылдағанда бұл кісіге айтқан, сен осы хатты Мәскеуге апар, елдің қолын жинап деп. Себебі енді бұл мүмкін мен әкем туысы шығар Сәкен Сейфуллин, сондықтан қарайған елдің қолы керек деп, 1964 жылы әкем Мәскеуге барған ғой, орталық комитетке сол хатпен. Содан рұқсат беріп, сосын барып Қонаев қол қоюға жаңағы рұқсат алған. Сәкен Сейфуллин совхозын біріктіріп, 2-3 жаңағы кішкентай нелерді отделениелер совхозды ашып, 1964 жылы маусым айында Сәкеннің 60 жылдығын өткізген сол совхоздың тұңғыш директоры мен әкем болды. Сондықтан қарасаңыз, бұл кісі ғой елге болсыншы деп жүретті. Үйде бірінші телевизор болды енді, мектеп ауыл директорының үйінде болған. Сонда бүкіл ауылдың баласы үйге келеді. Ана телевизорды үлкен жерге қоямыз, бәрі көрсін деп. Сосын мені сол кезден таң қалдыратыны, біз мысалы әкемнің жүргізушісі болды. Ол кісіні әлімге шейін бәріміз білеміз. Ол жүргізуші деген жоқ, ол келгенде бізбен бірге дастарханда отырады. Оның бала шағасын анам қарайласып тұрады, не бар не жоқ деп. Біз ешқашан жаңағы мен мынандай директордың баласымын, ол шопырдың ба, ондай ешқашан болған жоқ. Қазақтың біздің есік жабылмайды, не ішінен не сыртынан, елдің бәріне солай. Бірақ жаңағы осы жоқшылық пен тоқшылық адамға не үйретеді деп ойлайсыз? Жоқшылықты кейінірек көрдік, сонда бір біздің, мен бала кезімде жоқшылық көрмедік, бір қиналған адам көрмедік, бір өзінің үйінен берекесін алатын бір арақ ішетін адамдарды көрдік. Оларға бүкіл ауыл болып, соның бала шағаларына қарайласатынбыз. Ананы әкесі анандай ғой, сондықтан қарайласу керек, көмектесіп жіберу керек деп сөйтетін. Жоқшылық кейінірек көрдік, бір есейген кезде совет үкіметінің 70-ші жылдары, 80-ші жылдары елдің жаңағы коммунистік партияның сөзі былай, ісі басқаша екен мысалы. Бірақ ел бірыңғай болды ғой. Қазіргі сияқты тек өзіме қара басым деген совет үкіметі кезінде болған жоқ. Ал тоқшылық не үйретеді адамға? Әлде оны үйрететін жоқ па? Тоқшылыққа ие болу үшін имандылық болу керек. Мысалы біздің әжеміз бізбен бірге тұрды. Ол былай дейтін, біз таңертең мектепке келеміз, кешке қасында отырамыз ғой, намазын оқығанын көріп, сонда бүйтіп, бүгін кім не істедіңдер, қандай сауапты істедіңдер, мұғалімдер ренжітпедіңдер ме, үйінде бір қалам сабын кітабын ұмытып алған баланы қолдадыңдар, біреуге сабақ оқуға көмегін жәрдем бердің ба? Біз айтамыз, ол сауап деген бізге өзіміз баламыз, біреуге не береміз? Істеріңмен бере аласыңдар. Ешкімді ренжітпей, бірінші болып амандасып кездескен адамға. Не болмаса біреуінде, мысалы сен кәмпитте отырсың, ананың үйінде кәмпит жоқ, бердің ба, сен бөлістің ба? Сондай нәрселерді бала кезден үйретпесе, қазір тоқшылықты мен өзім үшін, қара басым үшін, не менің тек әулетім үшін деген қазіргілерді көргенде адам қорқасын. Тоқшылықты баяғыда адам әкеміз айтып жүрді, тоқшылықты көтеру үшін де ақыл керек, иман керек те. Қазіргі заман тоқшылардың заманы ғой, байқадың ба? Инстаграмда адам қорқады ғой, киген киімдерін, ішкен тамақтарын жарнамалап, жүрген көліктерін көрсеткенде қазақ осындай болып кеткеніміз, осыны Ахмет абайлар көрмегеніне Құдайға шүкір ғой. Ұяттық қой, мына заманда біз жалт-жұлт еткен тамағымызды көрсетеміз, киген киімімізді, көліктерін ауыстырғанын көрсетеміз. Бір мақтанның түріне айналып кетті. Мақтан емес, ана басты құндылық осы деп құп бара жатқан заман болып барады. Бұл бірақ әлемдік деңгейде сондай үдеріс. Себебі мына карантин болғалы бір жағынан жақсы болды, қазақ кредитті қойды той алу үшін, екіншіден үйде отырып бала шағасына қараласатын болды. Баяғы таңертең кетіп кешке келетін әйелдер бар ғой, бала шағасы, қазір үйде отыр ғой, баласымен сабақ оқытады, үйіне керек жарақтығы, балам не ойлап жүр екен деп балармен сөйлесетін болды қазір. Өмірде бір қорыққан кезіңіз есіңізде ме? Болды. Мен Мәскеуде оқып жүргенде 5 жыл оқыдым, түсімде ғой әкем қайтыс болғанын көрдім, зәрем ұшатын, сол әкем тірі жүрсе екен деп ойлайтынмын да. 1999 жылы, иә 99 жылы қысқа қарай Қарағанды Ағадырдың үстінен протон құлады. Жаңағы құлағанда ауылдағы адамдар бәрі көріпті да, прям отпен жаңағы шашыранған ғой, бензин өртенген сияқты. Сол кезде таңертең болған болу керек, әкем далаға шыққан, түнде болған, түнде далаға шығып соны бақылап қалған ғой, қалғандар үйде отырған. Бір айдан кейін январьда бұл кісі ауыра бастады, сау сау жүрген кісі. Сосын февральда мен сол осы Алматыдамын, бардым, бұл кісі неге ауыра береді, намазын оқи алмай қалды. Қарағандыға барсақ, әкем сияқты онкологияда толып жүрген әкем жасындағы адамдар 70-ші ішінде жап жас жігіттер жүр, 30-40-тағы ауылдың жаңарқаның ағадырын. Бұларға не болды деп жаңағы сұраймын ғой главврачын, сұрамаңыз дейді.
Сосын әкем бір жатты онкологияда. Енді мартта келсем, онкологияда орын шық. Бүкіл біздің ағадырын жаңарқаның адамдары, және ер азаматтар, әйелдер аз, ер азаматтар. Со онкологияда жүр. Сосын сұрадым, не болды деп, сөйтсем, әкем пневмония болып қалған екен де. Мен көзімше жаңағы дәрігер айтты ғой, сіздің әкеңізді тек Всевышний носит деп деді. Екі өкпесіне бір айдың ішінде жаңағы пневмония дейді, гептилгіз көткен ғой. Екі өкпесінен нанас ба, 3 литр жетке салады да, сонымен түрі өкпе деді. Ол бір аптада қайтадан жиналады. Сөйтіп әкем күзге дейін жүрді ғой. Сонда күзді күні соңғы рет барғанда жаңағы дәрігер таң қалды. Мынандай өкпемен жастар кетіп жатыр, көтере алмай жатыр. 30-40-тағы жігіттер өте көп қайтыс болды сол жылдары. Сіз Ресейде оқыдыңыз, орыс интеллигенциясының ортасын көрдіңіз. Жалпы мен де өзім орыс әдебиетін қатты жақсы көремін, бірақ та осы Пушкиннің мына Кавказда жаулау саясатын қолдағаным оқығанда, Достоевскийдің Константинополді жоқтағанын оқыған кезде бір көңілің бір қалғандай әсерде боласың. Жалпы осы бір империалистік мінез барлық әлем әдебиетіне тән бе, әлде тек орыстарға ғана тән бе? Империалистік қой бұлар. Мысалы, Данте құдіретті комедияны жазды ғой. Керемет қой ол, енді атеистшіл болса да шындықты іздеді. Адамзатты Алла тағала не үшін жаратты? Бұл құдайдың комедиясы ма бізге адамзатқа жіберген? Соның ішінде тамақты оқысаңыз өте қорқынышты ғой. Тек өзінің ғана діні дұрыс, басқалары мынандай күмәнді деп келтіреді. Данте дейміз. Шекспирді алдыңыз, Гетені, ол жалпы адамзаттықты айтады, бірақ Ұлыбританияның бүкіл әлемді колония қылғаны, күні бүгін Букер сыйлығы бар ғой, ол Букер сыйлықты кімге береді? Тек ағылшын тілінде жазған романға береді. Көрсе, күні бұл отарлаған елдер басқа елді қолдан кесе жаңағы ықпалын ұстауға тырысады. Ұлы Ресей патша империясы тура солай істеген ғой. Иә, Пушкин ол Александр оны асырап отырған ғой, одан кейін бүкіл отбасын асыраған. Пушкин сенген Ресейдің жаңағы мықты ел екені. Достоевскийді ресейліктер өз замандастар біздің екінші пайғамбарымыз деген ғой. Христостан кейінгі осы біздің соңғы пайғамбарымыз деген. Ол кісі оған сенген жоқ, есі дұрыс жазушы, бірақ ол да сол өз отаншыл азаматтығын ұстанған. Ал бұл Ресей жазушыларының ішінде жаңағы ұлы Ресей державасы неге біреуге тиісе береді? Біздің жеріміз жетіп жатыр Сібірге дейін. Бізде осыны ел қанағат деген жоқ деп айтқан Лев Николаевич Толстой, Антон Павлович Чехов, Короленко деген жазушы болған, Әлихан Бөкейханов аударған, Мамин Сибиряк, осында 3-4 уақыт қана. Лев Николаевич Толстойдың Кавказ тұтқыны деген әңгімесі бар ғой. Бір оқып көрсеңіз, сонда Кавказ тұтқыны, қазір мен мысалы алаш әдебиет төңірегінде осыны Әлихан Бөкейхан аударған Кавказ тұтқынын 1917 жылы алашорда құрылып жатқанда. Сонда мен ойлаған, бұл неге аударды Әлихан Бөкейхан деп. Және аударғанда Лев Николаевичтің жаңағы әңгімесінен қысқаша былай дейді, жаңағы енді сюжетін оқысаңыз былай, Кавказда соғыс жүріп жатырады. Қырым татарлары да кезде мұсылман елі отыр ғой. Солардың арасына барып Ресей империясы соғыс жүргізеді. Жилин мен Кастелин екі ресей офицері тұтқынға түседі, үйіне келе жатыр. Ол тұтқын болғанда бұлардың соғысы қызық, бөтен жерде соғысады, оларды бағындырамын дейді, үйінде отырған Кавказ елін бағындырамын дейді. Бұлар арасында отпуск береді, үйлеріне келеді. Сол отпускқа келе жатқан Кастелин мен Жилин өздері анау ресей әскерінен төте жолымен кетеміз деп адасып, сол татарлардың қолына тұтқынға түседі. Тұтқынға түскенде жаңа ауылдағы мұсылмандық, олар өздерімен өз өмір сүріп жатыр. Бұл тұтқынды бұлар қарамайды, бұлардың бала шағалары бұларға тамақ беріп асырап жүр. Сонда адамдықты көргенде жазады, сөйтіп қалай болған. Сосын Толстой хаттарында жазады, бұл өзі ұйып отырған мұсылман ел. 5 уақыт дәретаға бізден таптаза, ешкімге тиіспейді екен. Балаларына мына тұтқынды бізді кемітпейді, олар бізге мынау тұтқынға түскен адамға көмектес деп бізге тамақ әкеліп, біз ондай елге барып неге соғыс ашамыз? Көрдіңіз бе Толстой сондай сұрақ қойған? Әрине ол Ресей мемлекетіне қауіпті болып саналды, ол тіпті Ресей шіркеуіне қарсы шықты. Сосын себебі ол бүкіл дінді білген Толстой, сол мұсылмандыққа келді. Бірақ күні бүгін Толстойдың мұсылмандыққа қатысты хаттар, мысалы Шәкәрімен хат алысқан Әлихан, Ахмет, Жүсіпбектер, мағжандар Мәскеуде оқыған кезде тұрғанда олар Ясная Поляна барған, сол туралы мағлұматтар әлі жабық. Негізі Шәкәрімнің Толстойға хат жазғаны анық, бірақ Толстойдың Шәкәрімге жауап бергені белгісіз ғой, ол дәйек жоқ қой. Жоқ, сол хаттар Ясная Поляна келген әлі тексере алмай отырмыз ғой, себебі 1900
6 жылға айтыс болды, 5 жылдан бастап Толстойдың архивтері 150 жылға жабылған ғой. Чертков деген ең соңғы хатшысы болған, өз фамилиясына сай. Бүкіл Толстойдың хаттарын жауып тастаған, біріншіден анау наследниктер төбелесі, сол үшін екіншіден жаңағы Толстой ол хаттарында мұсылман дінін қолдаған. Мына Құран ең соңғы кітап деп жазған. Оның үшін жаңағы Кавказда біз неге жүрміз? Ресей не үшін ана барып, өз үйінде отырған елге неге тиісеміз біз? Жеріміз жетіп жатыр деп сондай нәрселер айтқан ғой. Мен сізбен кездескеннен кейін алаш тақырыбын қозғамай кету мүмкін емес. Қазір көп адамдар, жастар әсіресе ұлтшылдық дегенді бір жалау қып ұстайды. Өйткені алаш зиялыларда ұлтшыл болды. Жалпы ұлтшыл деген сөз бір жағымды естіледі. Оған себеп жаңағы Әлихан бастаған азаматтар деп ойлаймын. Бірақ алаш партиясының жаңағы бағдарламасы болғанда да жобалық жобасы бағдарламасының сөйрде либералдық құндылықтарды көп айтады. Жаңа бүгінгі айтып отырған адамның құқығы, хақысы, сөз бостандығы, діни бостандығы деген сияқты. Ал алаштықтардың бір жекелеген нелерінде, мақалаларында алаш партиясына әлсізге жақ болатын ұлтшыл азаматтар кіреді деген сөз айтады. Сонда осы бір либералдық құндылықтармен бір ұлтшылдықтың бір қабыспай кететін тұстар бар сияқты көрінеді маған. Осының ара жігін қалай ажыратамыз? Қабысады, және алаш орданың соны ретін тапты ғой. Ұлттық мемлекет деп олар айтқан жоқ. Олар айтқан, бұлар неге япон шпион деген, япон елі сияқты дейді. Ұлттық ұстанымдарды. Бала тәрбиелесінен бастап, Мағжан педагогикан жазды, баланы қазақ қып тәрбиелеу, ата-бабаның ұлттық кодын, ұлттық құндылықтарды қазақ қып тәрбиелеу, психологияны жазды, иә, Жүсіпбек. Осы басты ұлттық құндылықтарды ұстап, қазақ болып біз. Әлемге қазақ газетінің жаңағы есігі батысқа шықты, әлемдегі батыстағы өркениетті технологияларды алып біз Япония сияқты. Олар әлі самурай мәдениет ұстап отыр, сол сияқты мықты ел бола аламыз дейді. Батыстан есікті ашамыз дейді, жаңа білім технология ғылымды алуымыз керек, бірақ біз қазақ болып алуымыз керек дейді. Сондықтан ұлттық құндылықтар, қазіргі біз айтқан ұлттық құндылықтар, қазақ болып қана біз қалып тарихқа. Япония сияқты өркениетті елдер қатарына кіреміз. Ал мемлекеттің формасы либералдық демократиялық бағыт. Демократтық қой, міндетті айтпесе, қараңызшы, адамдық диқаншысы қырға шықтым дейді. Оны қазақ ұлттық деп айтпайды, адамдық диқаншысы. Бүкіл әлемде қазір мысалы адамдық жетпей тұр ғой. Ана Америка мен мықтымын дейді, Ресей жоқ біз мықтымыз дейді. Қараңыздаршы, екі мемлекеттің арасында бүкіл әлемдегі қазір саясат екеуі қалай болады, солай болып тұр ғой. Әркім өз мемлекетін, ал Ахмет Байтұрсын басқалар адамдық диқаншысы қырға шықтым дейді. Көгі жоқ, көгайлы жоқ, құрға шықтым, құр жер, ештеме жоқ. Сонда бүкіл бұл ұлттық қазақтық дейміз, адамдықты көтеруді. Бұлар сондықтан қазіргі заманда, мысалы шетелде қандай дәріс берсін, таңғалады ғой. Адамдық диқаншысы деген метафора мықты ғой. Апай сол кезде бұлар 100 жыл бұрын қазақ емес, ұлттық емес, колониялдық деп айтпайды. Адамдықты бастық. Сіз оларды либерал демократ деп қарастырасыз ғой. Демократ деп қарай. Сол кезде либерал деп айтуға болады. Бірақ бізді жаңағы алашорда үкіметі тек ұлттық мемлекетті құрамыз деп айтты ғой деген, ол жеткіліксіз пікір, ол жаңағы алашорданың негізін білмейтіндер. Бірақ ең басты, ол жаңағы Әлихан айтқандай, қазақ жерасты жерүсті байлығы әр қазаққа тиесілі болу керек. Қазақ жерінен шыққан мынау алтын бәрі бар, ол геолог, соның бір соның бәрі қазақтың мынау түйме болып өңіріне қадалу керек. Осыдан біраз уақыт бұрын әдебиет Рафат Әбдіғұлов ағамыз екеуіңіздің жамбылға қатысты пікірлеріңізді оқып қалған едім. Осы жамбылға қатысты да көптеген сұрақтар бар. Ол кісі енді сонау көшпенділік заманнан осы бергі уақытқа дейін өмір сүрді, совет кезіне дейін. Жалпы ол кісінің алаш қайраткерлерімен қарым қатынасы қалай болды? 1936 жылы Мағжан Жұмабай, мысалы Ахмет Байтұрсын Алматыда болды. Бұлар 36 жылы мына түрмеде отыр. Қайтадан қудалаудан аман есен келіп, енді Алматыда жұмыс істеп жүрген кезінде қайтадан қудалауда, қайтадан тексеруде 36-37 жылы жаңағы Мәскеуде декада өтіп жатыр, мәдениет декадасы. Сол декадаға жамбылды бүйтіп біздің совет үкіметінің басы деп, әдебиеттің басы деп, ақсақал деп апарып жатыр. Сол кезде Мағжан Жұмабай мынандай өлеңдер жазған. Бұл Мағжанның жамбылға жазған өлең шумақтары, қазір айтайын, 26 шумақ болған ғой.
Абдуллин деген мағжан танушы айтып отыр. Содан қалған мына төрт ақ тармақ өлең бар, қазір оқып берейін. Жанаға шықтым өлімнен, халімді менің көрсеші. Жаның нұрға көмілген, нұрыңнан ұшқын берсеші дейді. Мысалы, Жамбылды жақсы көріп отыр бұл жерде. Мысалы, жанаға шықтым, халімді менің көрсеші. Қуғын сүргіннен аман есен, бірақ ауырып отыр мағжан. Жаның нұрға көмілген дейді. Нұр деген сөз екі рет айтылады, нұрынан ұшқын берсеш дейді. Бұл өлең Жамбылға жетпеген белгісі ғой. Ол кісі бұл өлеңді қайдан оқиды? Түрмеде отырып жазылған ғой бірақ. Бірақ бұл өлең сол кезде, бүкіл сол кездегі кейін Ғабит Мүсіреповтар, Ғабит Мұстафиндар білген бұл өлең бар екен. Солардан тауып отырмыз бұл өлең. 24 шумақтың осы төртеуі ғана қалған. Сол кезде Жамбылды көтеріп жүрген алаш сиялары бұны білген. Жаның нұрға бөленген дейді, я заманның нұрын көріп атсын. Бірақ бізге де қарасайш дейді да, мысалы. Бұл жаңағы біздің алаш сияларының үшінде мағжаның. Біз осындай жағдайға түстік. Бізге бұл өстіп жүрген қазақтың әдебиетін ақсақалы неге қараласпайды деген мазасы тұрды. Бірақ олар да біліп отыр ғой, Жамбыл оқи алмайды, бұл газетке шықпайды бұндай өлеңдер. Бұны кім жеткізеді? Әрине, бұл өлең жетпеген. Бірақ Жамбылдың мысалы Сыздық Төре туралы андай әділетті айтқан жазушы жыраудың, иә, осы алаш сиялары атылып жатыр, қуғын сүргін көріп жатыр ау дегенін білмегеніне сену өте қиын. Жамбыл білген демек, иә, білген ғой, бірақ не айтса да ол тіркелмеген, ол туралы біз білмейміз. Мүмкін кездің бір кезінде жаңағы Рафат Селетін ол туралы шығады шындық деп, мүмкін бір жерде айтқан шығар, жазылған шығар, бірақ оны жазатын сол кезде қатысушының өзі атылып кетеді ғой. Жамбыл осылай айтты десе мысалы, себебі Абдрахманның сүйегін осы Алматыдан шығарғанда Жамбыл Абайға өзінің көңіл айтқан сөзін айтып жіберген. Ол бар тарихта. Ал неге сонда бүкіл бір емес қаншама бес арыс деп, мен мысалы Әлихан, Ахмет, Міржақып, Жүсіпбек, мағжанды айтамын, бесеу, осылар атылып жатыр ғой. 36-тан бастап, 31-ші жыл Жүсіпбек ең бірінші айтылып кетті, 31-ші Шәкәрім атылып жатыр, 31-ші жыл. Жамбыл оны білмеуі мүмкін емес қой. Және Алматыда Ахмет, Мағжан, Халел Алматыда атылып жатыр бұлар. Мына тұрған осыны ашты отырып, Мағжанның өлең арнауы не себепті деп ойлайсыз? Не себепті болғанда, олар Жамбылды біліп отыр, ол соңғы қазақтың жырауы екен. Сондықтан сөзін содан кішкене бір нұрыңнан бізге бөлсеш деп, нұр көмек сұрау, бір ақсақал ретінде міне бізге демеу керек, көмек керек деп көмек сұрап отыр. Бірақ бұл сөздер әрине түрмеден аспаған шығар, бірақ бұны білген, осын жазып берген бүгінгі жүрген біздің ақсақалдары білеміз дейді, бұны естігенбіз осындай. Біз Жамбылға келген кезде көбінесе үнемі сол жаңағы ленинградтық өрендерімді айтамыз, сол кезде жаңағы Мәскеуге барған 10 күндік декадасын айтамыз, Тбилисиге барғанын айтамыз. Бірақ Жамбылдың өміріндегі ең маңызды сапарлардың бірі ол совет үкіметі орнамай тұрып 1800 жылдары Қырғызстанға жасаған сапары ғой. Осы сапар туралы айтсақ, бұл оның өміріндегі маңызды сапар, және қазақ пен қырғыз арасындағы бір достықтың үлкен алтын бауы сияқты оқиға. Әуелі Жамбыл мысалы ол айтады ғой, совет үкіметінің жырауы. Ол совет үкіметінің жырауы емес, ол осы Алматыда 1907-8 жылдары ма Ресей патшасын мақтап Романов семинарының 200 жылдығын атау керек дегенде бүкіл ақындарды жинағанда, мен патшаны мақтамаймын, патшаға арнап өлең жазбаймын, мен жыраумын деп тұрып кеткен Жамбыл бастаған ақындар болған. Сол үшін Жамбыл түрмеге қаталған, сен Ресей патшасына қарсысың деп. Мысалы Жамбыл ешқашан ресми билікті мойындамаған, бұл совет үкіметіне дейін, иә. Себебі 1980 жылдары, 83 жыл болу керек, қатысуларын жазу бойынша кенесарының сыздық сұлтан әкесінің басын алам деп қырғыздарға келді деген хабар береді. Осы жақтағы енді қырғызбен отырған көрші шапырашты еліне бұлар күтіп алады, бүкіл шапырашты елі болып Сыздық Төрені күтіп алып, енді әкесін іздеп келе жатыр ғой сұлтан, қазақтың соңғы ханын ғой деп күтіп алады. Мына жерде шапырашты елінде сұлтан ретінде күтіп алады. Және Жамбыл бастаған сол кезде қазақтың белді мынандай абыройлы ақсақалдары бірге барады қырғызға. Қырғызға барғанда үлкен сын ғой енді, кенесарының ұлы қалай сөз бастайды, не айтылады деп, соның бәрі қалай болған, кім не айтқан,
Жамбыл өзінің қатшысына келіп жастырып алған ғой. Біз содан біліп отырмыз. Біздің бір-бір тарихшы ол тарих туралы айтпаған. Сыздық Төре Кенесарын ол қырғызға барды, келіссөз жүргізді, әкесінің айтып айтты деп сұрады деген тарихи мағлұмат жоқ. Сүйегін тапты сол кезде. Барғанда жоқ оларға. Жоқ, сол еңбекте жазылды деймін, сол Жамбылдың. Қай жерде болған? Қазір айтам не жазылған. Сонда Жамбыл былай деп айтады да, біз келдік дейді. Сонда қырғыздар қарсы алып. Қош келдіңіз деген ғой сіздіқа. Сонда сіздіқа айтады, ашу мен әкемді өлтірдіңдер дейді. Болғаныс қой дейді. Бірақ әкемнен қалған ер тоқым бар еді. Соны қайтарында әкемнің қолына жазған қызыл рубин хандық белгісі бар, сақинасы бар. Соны қайтар, және әкем сүйі қай жерде жатыр. Алып ата-бабам басына қосайын дейді жатқан жеріне. Осы үш сауалды айтқанда жым-жырт отырған қазақтарға жаңағы қырғыздың басшысы әкеңіздің сүйегі жатқан жерді, жерленген жерді білетін адам осы жақында қайтыс болды. Біз білмейміз деп құтылады. Енді бас жоқ сүйекті қалай көрсетті. Екіншіден жүзігін береді жаңағы рубин дейді, ол күні болған ұрпақтарында бар дейді. Үшінші міне ер тоқымы деп ер тоқымын сақтап отыр екен береді. Ол ер тоқымын бір қойшымып жүр екен да, содан тауып алып әйтеуір әкеп береді. Сыздық Төре жаңа ер тоқымды кішкене қанжары болады екен, соны жарып жібергенде ішінен алтындар шыққан ғой. Соны көргенде жаңағы бәрі бақырайып қалған ғой, енді хан сұлтанның осындай нелер бар. Әкемді өлтіруді білген екенсіздер, бірақ мынаның ішінде осы қазына бар екен білмегенсіңдер деп жаңағы төп тастайды да қырғыздарды. Ештеме етпейді, бұйырған несібе ғой деп алып алады. Қайтарда жаңағы ішіндегі алтындардың біразын шапырашының ішінде жаңағы Сарыбай би деген абыройлы адам бірге бір сол кісіге береді. Бірақ ол кісі алмайды екен. Сен алыс жерден келдің, арқадан қайтадан қайтып барасың. Жолдағы бір кемтар аш отырған қазаққа бер деп қайтып береді. Осының бәрін айтқан, мен айтып отырған Жамбылдың хатшыларына жазып қой деп айтқан мағлұмат. Міне Сыздық Төреге деген және өлеңі бар, ол төреде, ол өлеңде былай дейді. Кенесарының арманы бар ма, артынан кеп іздеген сіздей ұлы қалған дейді, мысалы. Ол Жамбылдың өз ұрпағына да, мен де осындай ұрпақ болама болмай, және қазақтың тегі осындай екен ғой деп риза болғандығы, және Сыздыққа өз бір жолдастық, сол кезде өз мойындаған бір адамдық пейілін көрсеткен. Бұл Жамбылдың тарихи мағлұмат, және Кенесары Наурызбай ұлт азаттық қозғалыс соғыс екен, және ұрпағы қосылып, және бүкіл қазақ болып барып соны сүйегін талап еткен, соған қатысқан үлкен абырой болып санаған Жамбыл осылай жырауға тән бұл мемлекеттілік, азаматтық тұлғалықты, ұлттың тарихы себебі. Ұлттың мемлекет ханды өлтіріп алған қырғыздардың берген жауабы, және екі ел бәрібір көршілес қой. Осындай бітім оң өткеніне риза болғандығын Жамбыл өстіп хатшыларына бізге де жеткізді сол. Осы түсініктемен біз күні бүгін Кенесарының артынан барған ұлы нені алды, нені тапты, олар қандай жауап берді деген, және қай жерде жаңағы Жамбыл айтқан жер, Кенесарының сүйегі жатқан жер жеті жырға деген жер. Сол Жамбылдың сөзінен ғана анық болып отыр, басқа тарихи мағлұмат жоқ. Нобель сыйлығының иегері беларусь жазушысы Светлана Алексеевичтің сөзі бар. Қызыл империя құлады, бірақ қызыл адамдар бар дейді. Осы сөзді бізге де қаратып айтуға болады сияқты. Светлана Алексеевич, мен Мәскеуде оқып жүргенде 2-3 кездесуінде болатын, керемет жазушы. Және ол заманның шындығын жазам деп сол кездің өзінде совет үкіметі соцреализм деп ғой, Убайна Нижинская лицо деген керемет шығармасы бар. Соғыстың жаңағы тек бір сұмдық қасірет емес, әйелдер көрген қасірет. Әйелдер зорланған, әйелдер қиналған, әйелдерді адам санамаған сол кездегі екі жақта, фашистікте және бер жақтағы да сондай ақаулардың шындығын жазған бірегей жазушы. Ол сол кезде сол роман үшін құдалауға түсіп жүрген, бірақ қазір шында да бұл роман Нобель сыйлығын шын өз дәрежесінде алып отырған романдардың бірегейі. Дұрыс айтқан ғой, себебі ол кісі соны өзі көрген ғой. Себебі совет үкіметі кеткеннен кейін қазіргі Белоруссияда мысалы көріп жатсыздар ғой не болып жатқанын. Билік кетті, бірақ оның адамдары тірі ғой. Сол адам сол кезге сенген, соны қолдаған, сол кез әлі келеді деп сеніп жүрген адамдар бар. Күні бүгін партбилеттерді сақтап жүрген адамдар бар, келіп қалады деп. Сондықтан ол адамдар, ол бар ондай адамдар. Біздің заманымыз әлі туады, бұл заман
уақытша деп жүрген әлі адамдар көп. Олар және көп жасайтын адамдар, себебі олар совет кезінде ауғы Ялта, Сочи, Курортта жүрген өздерін күткен адамдар. Сондықтан бұлар әлі сондай қолдан кесе, мен бұл қалған адамдарды бір мафия дерімді, өтті өмірсен бұқсылар қазіргі заманда да тек сол ол заман қайтып келеді деп сенетіндер өтті көп. Айгүл апай, қазіргі жастарға Алиханды, Ахметті танытудың бір қандай заманауи жолын ұсынар едіңіз? Я заман өзгеріп атыр, бұрынғыдай тек сабақтарды айтып, не болмаса оқулықта бар ғой деп шектелу дұрыс емес та. Мысалы, Ұлыбританияда 1440 жылы ашылған, Генрих VI корольдар ашқан Итон колледжі бар да. Олар былай дейді, Итон колледжді арқасында Ұлыбритания Ватерлоо соғысын жеңді дейді. Итон колледж бітірген 20 Ұлыбританияның премьер-министр Итон колледжін бітірген, Черчилль бастаған. Қазіргі патшайым оқығанда онда. Ал біздің Ахмет пен Алихандар оқыған Семейдегі, Торғайдағы, Қарқаралдағы Алихан оқыған мектептің ғимарат әлі тұр. Осыдан 5 жыл бұрын барып қайттық, сонда көрдік. Мысалы, сол ғимараттарды, неге қазіргі жастарды оқыту, мына жерде Алихан отырған, мына жерде Ахмет отырған деп оқу орындары ретінде пайдаланбасқа. Ұлыбритания жаңағы Итон колледжінде қарасаңызшы 1440 жылы ашылған. Күні бүгін ескі сол айтайын 16-шы ғасырдағы парталар әлі тұр ғой. Сол жерде ең дарынды балалар оқиды жаңағы партта тұрған аудиторияларды. Себебі олар ата-бабалардан келіскен Ұлыбританияға отанға қызмет ету патриоттық сезім иелері сіңген аудиторияда партасында отырды. Ал ол ақылы жер, қазір ол жерде оқитындар да бар, ақшасы көп береді, әкесінде ақшасы. Бірақ олар қазіргі мынандай шыны корпусында оқиды, бүгінгі заманы корпусында. Сондықтан мен ойлаймын, Ахмет Мағжан оқыған, ана Қарқаралыда Алихан оқыған ғимараттар, Қарқаралыдағы Алихан барып тұрған Құнанбай мешіті тұр осы ғимарат сияқты. Мысалы, осы жоғары оқу орны, осы ғимараттарды заманауи білім жүйесіне қазір енгізіп алуымыз керек та. Семейдегі Алаш үйі тұр мысалы, ол жай бір музей болып тұрмау керек. Ол жерге мына жастар баратын, ұрпақтар сол біздің ұлттық рухымызды, отандық, қазіргі біз енді отанға қызмет ету үлгісі сол Алаштан дейміз ғой, соны сіңірген аура тұр ғой. Мен ойлаймын, осы ғимараттарды қазір пайдалануымыз керек. Бұл енді бір үлкен меценаттарға берген ойымыз. Осыны іске асырсақ, ол бүгінгі біз дәрістеріміз емес, сенімен біз айтқан сұхбат қана емес, сол ғимараттарға барып, бүгінгі жастарға қажетті мына рухани аураны сездіруіміз керек та. Сонда шында да қазіргі заманда соны сезген жастар келесі біздің мына Қазақстан, тәуелсіз Қазақстанға ақылымен есті түрде мақтанышпен ие болатын шында да Алаштың отанға қалай қызмет ету үлгісін жанымен түсінетін ғимараттар болады. Олар тірілтуіміз керек деп ойлаймын. Сіз Абай тақырыбы сізге алыс емес, өйткені бірқатар зерттедіңіз, 98 жылы шыққан Ресейде шыққан еңбегіңіз, әсіресе Казахская художественная проза, Абайдың классикалық биігі, Абай ашқан эстетикалық үшбұрыш, автор, кейіпкер, оқырман деп келетін, және Алаштағы Абай тану, өйткені осы Абайды ең алғаш алаштарын жазған. Енді сұрақ бұл туралы емес, бұл енді көрермендерге бір түсінікті болу үшін айтып атқан нәрсем, Абайдың енді сізге үш сауалы. Менің сауалым осы, мен Абайдың сауалын тұңғыш рет қойып отырсыз. Осы біз қазақтар осы Абайдың сол 40-шы сөзін оқымайды, оқыса жай өте шығады. Бүгінгі заманға өте қатысты, өте жақсы болған екен. Абайдың сұрағы онда, бәйгеге ат қоссаң, атыңды тартыспай тұрған ағайын, атың келсе бәйгесіне өкпелейтіні қалай? Бұл бар, иә. Бұл тек қазақтарда емес, жалпы адамдарға тән. Басқа ұлттарда да бар, бірақ шынында да қазақ былай дейді ғой, ағайын бар болса қуана алмайды, жоқ болса өзінде саған бере алмайды дейді ғой. Ондай бар, бірақ көп ағайын шын пейілді қуанатында бар. Бірақ осы бар Абай айтқандай. Абай бұны неге айтып отыр? Арғын найман жиылып таң атқаса сөзіме, қайран сөзім қор болды тобықтың есіне дейді ғой.
тура өзін өз бастан кешкен ғой. Сондықтан Абай тек өзіне бастан кешкенді жазып отыр. Қай қазақты көрсемде баласы жасырақ болса, оның басынан пәрмене болып жүріп, ержеткен соң суық тартатыны қалай дейді. Иә. Бұл да біздің қазақтың бала тәрбиесі ғой. Кішкентай кезден 6 жасқа дейін баланы жаңағы бөбек дейміз, жақсы көреміз. Yeah, оны бөбек ретінде қараймыз. Ол баланың ең шәкәрім айтқан ең жақсы кез ол ата-анасының қасында. Одан кейін адам бала есейеді де, өз есейіп, мына өмір жолының қасіретін шеге бастайды. Шын бақыттың айнасы дейді ғой шәкәрім. Ол ата-ананың қасында болған бөбек кез баланың. Одан кейін адам баласы есейет қасірет шеге бастайды. Неге ержеткен соң біз баладан той суымыз? Бұл Абай айтқан, соны шәкәрім шын бақыттың айнасы деп жазған. Абай бұны өзінің әкесі Құнанбайдан көрген ғой мысалы. Құнанбайдың айтуынша мысалы Абай сол кездің би болу керек, қасында жүру керек. Бірақ Абайдың бір ерекшелігі Құнанбайша дінді біліп алса да, Абай заманына сай, заманына сын көзімен қарауға мәжбүр болды ғой. Әлгер есейлер бізді Михаэлес анау үйретті, үйреткен жоқ, олармен араласып Абай сол заманға қазақтардың мүддесін жоқтап, қазақтың дінін қалай қорғау керек, қазақ жерінен айырылып қалмас үшін не істеу керек, қазақ дінінен айырылмас үшін Алланың өздері сөзді рас, әуелі аят хадис сөзін бас. Осы өлеңдерді мысалы семинарист Мұхтар Ауызов семинарияда оқып жүргенде сүзек ауруынан 9 жасар Мұхтар Ауызовке атасы Ауыз анау Мүршейіттің дәптері бар ғой, Абай өлеңдерін жаттатқан ғой. Себебі Ауызов ұрпағы мысалы замандастары Абайды жаттамаса діннен тілден айырылып жатқан қазақ қой. Сондықтан біз баладан бір суымыздың себебі Айгүл апай осы бір ата-аналық бір эго емес па? Жоқ, қазақ баладан бала қасыңда бала кезде қасыңда болған кезде сенің айтқаныңнан шықпайды. Өзің мысалы білесің. Ал өскен кезде бір баланың өзінің бір құндылықтары болады, оның өзінің бір көзқарастары болады. Біз бір еркіндіктің аясын тарылтып тастамаймыз ба? Осыны айтып отырған жоқ па? Жоқ, жоқ, қараш, қазір былай ғой, Америкада мысалы 14-15 жасар баланы бөлік тұрып ұстады. На капиталистік бүгінгі заманға бейімдер не болса ол бол дейді. Капиталистер байлар сүйтеді балаларын. А біз мысалы қараш, айдалада тұрамыз ғой қазақтар. Анау бала әбден әкесі мен анасын қанатында тұрғанға үйреніп алса, ертең ол қалай жан сақтайды? Біздің арқаның қысы мысалы жүт келеді, қыс тойлау керек. Ол бала кішкентай кезінен қыз бала, ер бала болсын, тіршілікке өз бейімдемесе, әке шеше соған үйретпесе, ол бүйтіп қанатының астына бүйтіп, ол бала ертең не болады? Қазіргі қоғамда біз осындай балалар көп. Абайдың үшінші сұрағы. Осы біздің қазақтың өлген кісінде жаманы жоқ, тірі кісінің жамандаудан аманы жоқ болатыны қалай? Иә, осыны көп айтамыз. Бұл жерде Абай енді мұсылманша айтып тұр. Мысалы, бізге бұны айтып отырғаным, бізге бір үлкен кісі, әжем былай айтатында, мысалы, еш қашан біреу туралы жаман айтпа дейді. Ол кісі өлтірген болса да, сен оны ел бәрі біледі, сен оны айтпа дейді. Сонда айтамыз, Абай неге айтпаймыз? Ол шындық қой, жаңағы оны біліп тұрып айтпай күнә ғой. Сонда айтады, мүмкін ол кісі қазір Алла тағаланың алдында жауап беріп жатыр. Сол кезде кім айтты дегенде, міне мынау дәлелдеп тұр деп, сен куәгер болып кетсің ол адамға. Ал Алла тағала ол күнәсін кешірейін деп тұрса, сен оны жоқ мынау сөйткен деп, сен сондай жаман куәгер болсаң, ертең сен де пендесің. Сен бір істеген, біреудің жолын кесіп кеткен, жол бермей үлкен кісіні теріп кеттін байқама, сол күнәңді кешірілмей қалады ғой ертең дейді. Ешқашан біреу туралы жаңағы біліп тұрсаң да, ол Алла тағала көп жаңағы қателескен адамдарды кешіреді. Сенің сөзің соған бір үкім шығаратын соңғы сөз болып қалмасын, осыдан қорық деп айтатын да, Абай осыны айтып отыр. Қазақ ешқашан қайтыс болған адамға соңынан жаңағындай бір үкім шығаратындай кінәлау сөз айтпауға тырысқан. Бірақ қазір біз бұны ұмыттық, қазір өлген адамдардың артынан да жаңағы сөйтіп жатамыз. Көз тірісінде айтуға тырысу керек. Ал тірі кезінде неге бұлай аманы жоқ мысалы? Тірі кезінде тек қана жамандаймыз. Себебі тірі кезінде көргендігін айтасың ғой, жамандамағанда. Бірақ тірі кезде де қадірін білетін азаматтар бар ғой. Мысалы Ахметтің Әлиханға жазған өлеңі бар да, достыма деген, сұңқарыма, іңкәрыма дейді. Ылғи өлексені қырға шығарған іңкәрыма дейді мысалы. Бір еркек адам басқа бір азамат қосып мойындауы Әлихан. Емесі Ахметтің ініме деген Мыржақыпқа жазған өлеңдері бар. Бұл өтте бір ер азаматтың өз замандасының және ол алаш зиялысы және халықтың мұңын жоқтап жүрген. Мағжанның 1923 жылы шыққан Базар жау деген мақаласы бар, сонда былай дейді. Қазақтың нағыз ақыны дейді. Енді Абайды айтып отыр ғой.
еш қашан дейді, шені бар, жаңағы аты мақтаны, билігі мақтаны, еш қашан көзіне мақтамаған дейді. Ол жат боп саналады, ол сен оған жаңағы күнің түсіп тұрғанда бірдеме дәметкендей. Қазіргі заманда мысалы тірі отырған адамның бетіне кеп мақтау, ол қазаққа тән болмаған. Рахмет апай, уақыт бөлгеніңізге, келгеніңізге, жақсы күндерде жолығайық.